Достар, видео бастамас сіздерге Коджидаттың арнасын ұсынамын. Яғни бұл арнасында өте сапалы видеолар, өте мықты хедшоттар мен өте керемет обзорлар көре аласыздар. Барлығы өте керемет Free Fire ойынынан. Сондықтан, достар, міндетті түрде тіркеліп, 10 тиктен келдім деп жазып кетеміз, достар. Йоу, достар, алдын мини конкурста жеген Нарин, мен сені құттықтаймын. Элса, кел де өзіңнің 200 теңгелік маныңды алып кет, бро. Достар, видео басында да өте керемет осындай мини конкурс. Бұл мини конкурста призы, яғни үш орыннан тұрады. Бір емес, достар, үш орыннан тұрады. Бірінші орын, достар, 150 теңге, екінші орын 15 мың коин және үшінші орын 10 мың коин. Достар, комментарийға, яғни сіздер қандай істейтіндер десеңіздер, бұның шарттары қандай десеңіздер, спонсорға екі аккаунтпен тіркелесіздер, менің арнама екі аккаунтпен лайк басасыз және маған екі аккаунтпен тіркелесіз және де астына, яғни өзіңіздің киви номеріңізбен, яғни никтеріңізді жазып кететін боласыздар. Ал, достар, барлықтарыңызға сәттілік. Damn, why is she so demonic? She Medusa with a little Pocahontas. She been lacing on. Хей, йоу, ассалаумағалейкум, сүйер қауым, қалайсыңдар, достар? Иә, ассалаумағалейкум барлықтарыңызға, барша қазақ еліне. Достар, енді бүгінгі видеода мен сіздерге видеоның артынан көргендеріңіздей өте керемет видео түсірмекшімін. Енді, достар, сіздер видеоның басында, яғни менің арнама міндетті түрде жаңадан келген адам болсаңыз, менің арнама, достар, міндетті түрде арнама тіркеліп, лайк басып, мені қолдап отырыңыз, достар. Себебі, достар, қазақ мкпсін дамытуға үлесімді қосып жүрмін десем де болады. Сол, достар, сіздер егер мкпені жақсы көрген адам болсаңыз, менің арнама бір рет келсеңіз, арнама тіркеліп, колокольчик басыңыз. Себебі мен, достар, менен шыққан өте сапалы, өте керемет видеоларды, достар, сіздер міндетті түрде жіберіп алмайсыздар, достар, иә. Сондықтан, достар, менің арнама тіркеліп, менің жаңа көрерменім болып және де қазақ мкпсін дамытуға кішкене болсын өзінің үлесіңді қоса кет, досым. Иә, достар, енді сіздерге көп көп рахмет. Осы күнге дейін мені қолдап, лайк басып, мені яғни маған көмек беріп жүріп, әр комментарийіме «Он тек алға дами бер», анау мынау деп жазып жүрген көрермендеріме үлкен прям, достар, рахмет деген зат болса, достар, мен сіздердің үйлеріңізге, достар, төгіп апарар едім, достар, иә. Ал, достар, иә, енді сіздерге көп көп рахмет. Иә, мен өте кереметтей видео, осындай видео түсіріп жатқаным, достар, сіздердің арқаларыңыз. Бірінші Алланың арқасы, достар, екінші сіздердің арқаларыңыз, достар, иә. Енді, достар, көп созбай, енді видеоға кеттік, достар. Ал, let's go. Йоу, достар, міне, біздер өте кереметтей өзіміздің видеомызға да келіп жеттік. Енді, достар, мен қазір енді айтатын боламын, яғни мен бұрын, яғни қалай ақша тауып жүргенімді айтатын боламын. Досым, видеоны бөліп жібергенім үшін кешір. Алайда сен өте сапалы арнаны таба алмай жүрсең, мен саған Нұртілектің арнасын ұсынамын. Нұртілектің арнасында сен өте сапалы видеоларды көре аласыңдар. Давайте, достар, арнасына тіркеліп, лайк басып, үнемі қолдап кетеміз. Және, достар, бұл Brawl Stars деген өте сапалы видеодан, яғни ойыннан видео түсіреді. Арнасына тіркелеміз. Ал сендер видеоны көре беріңдер. Темір тапсырып, үйтіп бүйтіп ақша тауып, сосын яғни мкпге оралған болатынмын, достар, иә. Болып жүргенімді айтатын боламын. Иә, достар, енді сіздер білесіздер, бұрында, яғни бәріміздің де басымыздан өткен шығар, яғни темір тапсырып ақша тапқан кезіміз барлықтарының да естерінде шығар, иә. Енді, достар, сол кезде, еп, достар, жаман күлкім келді сол есіме түсірсем ше. Достар, сол кезде, в общем, мен деген ең бірінші ақша тауып жүретін кезде осы темір тапсырып жүрген болатынмын. Яғни темір тапсырып, үйтіп бүйтіп ақша тауып, сосын яғни одан кейін, яғни мен сол күніне бір темір тапсырып, яғни соның барлығын тауып, бір 250, кейде, достар, мен бір 800-900 теңге табамын. И оны енді өзім алып, и оның жартысын мамаға беріп, и өзіме алып, кивиіме құйып, сосын мкпге, яғни андай пиарға, анау мынауға құрттым. Енді қазір емес, ол кезде менде бір 30-40 подписчик болды. Сол кезде мен шалкерден пиар алып, үйтіп бүйтіп, сосын мордидан алдым, андай не сообщество алдым, сөйтіп сөйтіп дамыдым, иә. Сол ақшаның барлығын содан таптым. И потом одан кейін мен сөйтіп жайлап дамыдым, бір аптаның ішінде 200 подписчикке жеттім. Ну, енді оның бәрі почти пиармен емес, былай видео түсіріп, үйтіп бүйтіп сөйтіп таптым. И одан кейін содан кейін, в общем, мен алдым да, и потом соны тапқаннан кейін, 200 подписчик жеткеннен кейін, қой, пиар ашқым келді. Я просто похлопаю. Ну, оның алдында, достар, мен, иә, содан кейін, в общем, сол пиар ашқаннан кейін жайлап ақша тауып бастадым. Smoke weed every day. Сол пиарды басында 50 теңге қылдым, и одан кейін 70 теңге болды, одан кейін 80-90 деп кетірдім. И потом міне, ол 130 теңгеге дейін келді, достар. Иә, мен бірақ басында ойламадым олай ақша табамын деп. Одан кейін енді пиардан тауып болғаннан кейін, достар, мен не істедім? Андай аккаунттар саттым, аккаунт сатып алып, оны саттым. И өзім сөйтіп жинап, яғни премиум сатып алдым. Сол премиум сатып алғаннан кейін, и ол премиумды сатайын десем, ол кезде екінші кезде уже аккаунтыма взлом жасап кетті. Иә, ну сол пиарды тауқаннан кейін и мен сол аккаунттарды сатып, сондаймен айналыстым. Иә, ол кезде менде аккаунт жететін болды, кәдімгі 50 премиум барлығы болды. Енді қазір мен, достар, в общем, мен бомж болып қалдым. Иә, ну бомж болдым дегенде, ондай тіке мағынада емес, яғни қазір премиум, элюм ондай жоқ. Иә, достар, просто прикол. Одан кейін мен, достар, гарант болдым. И гарант болғаннан да ақша таптым. И, достар, иә, солай ақша тауып бастай бастадым. Иә, достар, енді мен сол кезде, яғни темір тапсырып, сол ең көп тапқан ақшам сол темір тапсырып жүрген ақшам болды. Иә, енді ол кезде, достар, одан басқа амал болған жоқ. Иә, бұрын да, бірақ, достар, ол қазір енді мен олай жасамаймын. Иә, бізде себебі запрещен, иә, солай дейді ғой. Иә, қазір енді, құдайға шүкір, өзімнің еңбегіммен тауып жүрмін. Содан, достар, енді осындай видео болды. Енді сіздерге осы видео ұнаса, лайктарыңды жабыстырып жіберіңдер, арнама тіркеліңдер, қолдаңдар. В общем, иә, енді жақында менде, достар, уже сообщество, білмеймін, достар, неге сообщество, достар, ашылмай жатыр. Или айтпақшы, достар, осы жерге дейін егер видеоны көрген болсаңыздар, достар, айтып жіберіңіздерші, ЛС келіп айтып жіберсеңіздер, жақсы болатын еді. Яғни сообщество өзі қосыла ма, әлде оған қосу үшін үйтіп бүйтіп андай бір пәле жасау керек па, сондайды айтып жіберсеңіздер, ЛС келіп, сонда қуанып қалатын едім. Иә, короче, солай, достар. Иә, енді, достар, сіздерге осы видеоны қарағандарыңызға үлкен рахмет. Яғни, иә, енді мен бұл видеоны досымның видеосымен, соткасымен түсіріп отырмын, яғни бұны өзім ойнап отырмын. Соткасы дұрыс түсінбей, ё-моё, қазір осындай жерде құлап қала беремін просто, блин, жаман күлесің осы видеоны түсіріп жатқан ше. Иә, короче, солай түсірдік. И потом, иә, енді сіздермен болған мен Онтик. Сіздерге көп көп рахмет. Арнаға тіркеліңіздер, лайкты жабыстырып жіберіңіздер. Келесі, яғни келесі қалай еді, қалай еді, қалай еді, ай, ұмытып қалдым. Короче, келесі өмірбаян, давайте, достар, келесі өмірбаян шықсын десеңіздер, осы видеоға 140 лайктай жинап тастайық, достар. Ал давайте, достар, пока пока, чао. 140 лайк сіздерден күтемін.